Ақмола облысында бүтін бір ауданның 600-ден аса медицина қызметкері сауықтыруға арналған төлемнен қағылды. Өткені Бурабай аудандық көппейінді аурухана және меншіктің қолына өтіп кеткен. Салдарынан сонда жұмыс істейтін аққалатылар жылына бір рет төленетін қосымша қаражаттан қағылдық дейді. Шучье қаласы мен жақын маңындағы 16 елді мекенге медициналық қызмет көрсететін мамандар өте мақыны қысқартып тастаған Авиценна Бурабай серіктестігінің шешіміне үзілді есілді қарсы. Ақалатылардың мұғын осы өңірдегі тілшіміз Айзат Тұрғынбек қызы тыңдап қайтқан еді. Жылына бір рет берілетін сауықтыру ақысы еңбек кодексінде көрсетілген. Оны мына тұрған 40 жыл еңбек өтілі бар дәрігерлер жыл сайын алып келіпті. Енді биыл ондай төлем болмайды дегенді осыдан 2 апта бұрын естіп, дүрлігіп жүр. Өйткені жұмысы ауыр, жүйкені тоздыратын еңбекке өзіңді сауықтыру қажет дейді жиналғандар. Осындай бізді нелерге жағдайларға әкеліп отырған жағдай ол біздің оздоровительный. Жылына бір рет төленетін өтемақы, когда бәріміз отпусқа шығамыз ғой, сол кезде төленетін өтемақымызды бізді бермей атыр. Кесіп тастады. Мен 40 жыл осы мекемеде дәрігер болып еңбек етемін. Осы жылдар бойы еңбек демалысына шыққанда сауықтыру жәрдемақысы үзіліссіз беріліп келді. Енді не болып қалды? Учаскемде 2500 пациент бар. Олардың әрбірін жақсы білемін. Мен неге басқа жаққа ауысуым керек? Ауысып кете салатын бұл қалада бұдан басқа медициналық мекеме жоқ. Бұл аудан орталығы Шучье қаласындағы бұрынғы аудандық аурухана. Емханасы да бірге аталған серіктестікке қарайды. Осыдан 5 жыл бұрын елді мекендердегі 10 дәрігерлік амбулатория, 2 фельдшерлік акушерлік, 30 медицина пунктін жекеге бере салған. 70 мыңға жуық пациентке медициналық қызмет көрсететін аудандық аурухана жекенің қолына өткелі қызметкерлері пәтер кезегіне де тұра алмайтын болған. Қазаншының өз еркіне салған жекенің ісіне әкімдікте облыстық денсаулық сақтау басқармасы да араласа алмайды екен. Я биылдан бастап сауықтыру жәрдемақысы алып тасталды, бірақ жеке компанияның есебін дәл қазір сіздерге айта алмаймын. Біздің серіктестік бәрін заң шеңберінде істеп отыр. Өз қызметкерлерімізге жақсы жұмыс істейтін дәрігерлерге көмектесеміз, бірақ әкімдіктен ешқандай қолдау күтпейміз. Бәрін заң шеңберінде жасаймыз деп отырған мекеменің бұған дейінгі директоры қаржы жымқырып, ісі сотта қаралып жатыр. Ал қазіргі басшылық медицина қызметкерлерінің сауықтыру жәрдемақысы енді төленбейді деп ашық айтты. Сондықтан ақ халаттылар тиісті өтемақыны талап етіп, құзырлы органдарға хат жазып жатыр. Айзат Тұрғынбекқызы, Жиһангер Мұхамбетов, КТК, Ақмола облысынан.